Бәріңе сәлем достар, бүгін біздің студиямызда қонақта жастар ресурсының орталығының маманы, сондай-ақ 4 жылдық студенттік өмірін активистікке арнаған Нұрмұхан Тілеген, сондай-ақ Атырау студенттік альянсының төрайымы Альбина Аделова. Қош келдіңіздер. Жалпы бүгінгі подкастымыздың тақырыбы студентке активистік не үшін қажет? Осы орайда сіздердің ойларыңыз қандай? Жалпы біз осы студенттік өмірді алатын болсақ, қазіргі таңда көп студенттеріміз біздің ойлайды, университет тек қана білімге арналған деп, бірақ қазіргі таңда қоғам түсініп келе жатыр. Университетте адам тек қана өзінің білімін алып қана қоймай, сонымен қатар қоғамдық жұмыспен айналыса отыра, өзінің өмірлік фундаментін, өзінің өмірлік баспалдағын әрі қарай жалғастыруға үлкен мүмкіндіктер алады. Енді шағын соның бір мысалдары біз осы жерде отырған барлықтарымыз университетте 4 жыл тек қана білім алып қана қоймай, сонымен қатар университеттің берген мүмкіндіктерінің барлығын пайдаланып, белсенділікпен айналысып, сол ортаға үйреніп, орта арасында сөз сөйлеп, осы подкастқа да соның арқасында келіп отыр. Қоғамға біз өзіміздің үлесімізді қосып, қоғамның дамуына, елдің дамуына бір шағын болсын кішкене үлесімізді тигіздік. Жалпы адам баласы осы қоғамға тигізер пайдасы жалпы өзі ойланады, осы қоғамға мен не бере аламын, менің не пайдам бар деген сияқты. Жалпы бұл сұрақ төңірегінде ойлану үшін адам белгілі бір белсенділік ортада қызмет атқарып көру керек деп ойлаймын. Университет бізге білім үшін, білім ошағы, білімге арналған, бірақ сол университет кезеңімізді біз тек қана білімге бұра қоймай, қоғамдық ортада біз тұлға болып қалыптасуымызға септігін тигізетін белсенділік ортамен де өз-өзімізді қамтамасыз етуіміз керек деп білемін. Нұрмұханмен толықтай келісемін. Бізде өзіміздің осы студенттік шағымызды өзіміз қызықты өткізіп жүрген жандардың біріміз, және біздің ортамызда да көптеген белсенді жандар бар. Олар қазіргі таңда өздерінің жолдарын тауып, тіпті өздерінің бағыттарымен қаланып, осылай әртүрлі жерде, әртүрлі қызметте жүрген жандарымыз бар. Сондықтан да белсенділік ортаның, былайша айтқанда студенттік өмірде алар орны айрықша. Жалпы өздеріңіз осы активистікке қалай келдіңіздер, немесе сіздерге біреу ұсынды ма осыны? Біз деген енді 2020 жылғы түлектер, карантиннің түлектері болдық. Университетте қана 1 ай 2 айға жуық оқығанбыз. Сол кезде қайырымдылық клубы болды универде. Сол клубқа қосылып, содан бастап білдік жалпы белсенділік деген. Содан кейін факультеттің белсендісі болдық, облыстық әкімшіліктің шараларына шақырып, бізді университеттен сол шараларда жүрдік, көрдік, әртүрлі. Мысалы, Аймағамбетов секілді жандармен сол кезде көрісіп, фотоға түстік, сөйтіп әртүрлі. Сосын университетте парламент болдық, көп университет арқылы сол белсенділік болғаны, тек қана университеттің ішінде қайнамай ғана облыстағы ортаға шықтық, қоғамдық ортаға. Сол жерде әртүрлі тәжірибе жинап, әртүрлі адамдармен танысып, былайша айтқанда, ол кісілер бізді тартады, біз оларды тартып, бір-бірімізге нақты көмегімізді беріп, ақылымызды айтып, білмегенімізді үйреніп, өзіміздің дамуымызға үлкен септік алып үлес қостық. Септігін тигізді. Ешбір нәрсе бірден қаланып кете қоймайды. Ең алдымен тек жай кіші нәрселерден бастап, содан кейін бір нағыз мықты көшбасшы болып қаланамыз ғой. Сол секілді жалпы мен де өзім жалпы сахнадағы жолым жүргізушіліктен бастау алған. Жарқын жол бізде посещение өтті. Бірінші курстарға, сол бірінші курс болатыр, сол посещениені жүргіздім. Студенттік парламент құрылымында болдық. Солай өз-өзімізді шыңдап, дамытып, адам шыңдап дамый берген сайын оған да ұсынатын, жан-жақтан келетін ұсыныстардың да саны арта түседі. Сол себепті сондай бір деңгейге жету үшін белсенділік өмірдің қызығы мен шығында қайнап тұру керек тек қана. Осы белсенділік сіздерге университетте және жеке өмірлеріңізде қандай пайда әкелді? Енді университетте біз деген тек қана тіке сабақтан қайтпыз, сонымен қатар әртүрлі белсенді болғаннан кейін адам дамығысы келеді. Мысалы, қарапайым тек қана ойын сауық емес, концерт емес, қарапайым ағылшын тілі курсы, сондай курстарға барып, адамдармен араласып, мысалы, тек қана группалас немесе мектептен қалыптасып қалған дос емес, өзге адамдармен араласып, дамуға, мысалы, қарапайым ойындар ойнасады, интеллектуалды бағыттарда. Соның барлығына біз атсалысып, өзіміз үшін тәжірибе жинап, мысалға ойламайтын дәрежеге жетіп, ойламайтын білімімізді алдық соның арқасында. Университеттің бізге берген пайдасы өте көп. Оның бір
бірең сараны атап өткенде жөн көріп тұрмын. Бізде жалпы өзіміз сен сәтін деген форумды студенттермен жалпы бірлесе отырып бір үлкен көлемде өткізіп шықтық. Оның өзі үлкен еңбек, оның өзі үлкен тәжірибе. Біз сол форумға салған тәжірибемізді қазір таңда қоғамдық ортада дәлелдеп жүрік. Сол себепті шілде айында бізде Астана қаласында Қазақстан Республикасы ғылым және білім министрлігінің жанында студенттік кеңес болды. Сол студенттік кеңеске университет атынан мені жіберген болатын. Бұның өзі мен үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Ол жерге барып министр Саясат Нұрбекпен кездесуімнің өзі белсенділіктен алған менің бір жинақталған тәжірибем деп түсінемін. Сол себепті белсенділік ортада жүре отырып, бізді тіпті университет сондай үлкен-үлкен жерлерге ұсынуының өзі бір жақсы нәтиже, және мен университетке осы үшін шынайы алғысымды білдіремін. Олар әрқашанда әрбір белсенді жанды қолдауға дайын. Осы жолда жүріп келе жатырып сіздерде бір шаршаған кездеріңіз болды ма? Тастап кеткілеріңіз келген кез болды ма мысалы? Әрине ол жоқ деген өтірік, қарапайым жұмыс жасақ та шаршаймыз ғой. Бірақ мен өзім жақсы комбинировать еттім деп айта аламын. Екінші курста белсенді болып жүрдім. Бір жыл бойына белсенді болдым. Содан кейін оргконтролмен ақша кетіп қалдым. 3 ай бойына дем алдым, жұмыс жасадым. Ол жақта қазақтармен әңгіме айтамыз, ол университеттегі тәжірибелерді көреміз. Мысалы, сол жақта жасайтын заттарды сол жақта көргенімізді келіп Қазақстанға ұсындық, өзіміздің оқу орындарына. 3-ші курста да солай. Себебі деген адам дамимыз, шаршайды. Ол адамға ешқандай сын келмес үшін, адам дамымас үшін, шаршамас үшін тек қана тіке үйге барып, тіке үйде жату керек болды. Дым істемеу керек, онда шаршамас үшін болды. Сіздің ойыңызша? Әрине ол әрбір адамда жаңа апатия деген нәрсе болады ғой. Шаршап кетесің, бір жобаны қолға, бір істің басын қолыңа алып жатырғанда мен осыны істей аламын ба, істей алмаймын ба деп өз-өзіңе сенімсіздік танытуының өзі өзіңе деген бір жағымсыз энергияға алып келеді ғой. Бізде де болды осы университетте Халил байқауын ұйымдастырдық, ұйым болып бәріміз. Сол кезде оның алдында да ондай жобаларды ұйымдастыру үлкен күшті талап етеді. Тіпті 1 ай бойы соны уайымда ол біткенше қалай болады, қалай өтеді деп, дәл сол секілді әрбір жоба, әрбір форумның алдында бізде толқыныс болады. Енді адамда деген екі түрлі ой мазалайды ғой. Мен белсенділік жол маған осы жерде керек бе, тіпті сондай ойлар мазалап кетеді. Сондай ойдан бір арылу үшін адам жаңа Нұрмахан айтқандай шетел көріп немесе бір осы қалаға шығып па, таза ауа жұтып па, адам өзінің ойын, миын тазарту керек. Сол үшін де жалпы менің өзімде ондай нәрселер өте көп болып жатады. Сол себепті біздің ағайлар айтатын еді, басың ауырса табиғатқа шығып демал деп. Сол себепті серуенге шығуды жөн санаймын. Келесі сұрақ, мысалы активистік болып таңертеңнен кешке шейін универде жүріп, бірақ ештеңе бітірмейтін студенттер бар. Ал ол жайында сіздер не айтасыздар? Олар не істеп жүр? Или олар өз бағытын әлі тапқан жоқ па? Бұл жерде әркімдің өзінің бір белсенділік деген бұл тек қана даму емес, белсенділікке тек қана өздерінің уақыттарын жай ортада қызық өткізгісі келетін адамдар бар. Біреуге манаға кабинетте жиналып, барлықтар отырып, шай ішкен, асханада отырып, үлкен адам болып, тобыр болып отырып, барлықтары соны жақсы көреді. Мысалы, біреу соны ұнатады. Біреу мысалы жоба жасағысы келеді, өзіне де пайдалы, өзгеге де пайдалы. Бұл жерде біздегі тек қана бір жақты емес, әркімнің өзінің осы өмірлік мақсаты, бағытына қарай қараған жөн. Сондықтан енді әркімнің өзінің ой санасына қарай, бірақ біз енді барынша біз кезінде демалғанда аңсайтын болдық. Біз парламент болған кезде деген біз өте көп нәрсе жасайтын болдық. Бірақ та үйлестіріп тұру керек. Ойын сауықта болған жақсы, білімде болған жақсы, жаңағы дамиғанда жақсы. Ал тек қана бір бағытта ол деген 4 жыл бойына, мысалы 2 жыл бойына белсенді болдым, 1 жыл бойына белсенді болдым деп, немесе бір семестр тек қана манаға ойын күлкі, шай паймен өтсе, жай ғана ол адамға басқа ештеңе білмейді. Оқу бітті, болды, басқа ешқандай тәжірибе жоқ, естелік жоқ. Мысалы мен өзім қазіргі айтайын, диплом алдық қой. Мен мысал ретінде айта аламын. Мысалға біз осы белсенділікпен айналысқанымыз біздің өзімізге болашаққа үлкен тәжірибе берді деп айта аламын. Мысалға біз осы 4 жыл бойына тек қана мана университеттің ішінен жүрмей, тек қана бір салада ойын күліп қалып қалмай, кабинеттің ішінен шықпай қалмаймыз. Анда бардық, мұнда бардық, кездесулерге бардық, өзге облыстарға барамыз, мана сен сәтін форум бар. Мысалы біз сол студенттермен әлі араласамыз, кейбіреулермен. Соның бар үлкен тәжірибе, мысалы қазіргі облыстағы көшбасшылары бар, көбі барлығы сол белсенділік арқылы шыққан адамдар. Соның барлық адамның өзіне мана фундаментін берді деп айттым ғой. Соның арқасында әрқайсысы дамып, манағыдай өзінің мана мақсатына жеткен белсенділер, жастар қоғамда өздерінің орындарын алып отыр. Енді бірақ әркімнің өмірде алар мақсаты да
бағыты да әртүрлі ғой. Мен өзім ойлаймын, ана белсенділікпен айналысып өзінің орнын таба білген адамдар, олар жас кезінде, осы студент кезінде белсенділік тек қана ойын сауыққа құртпай, ана өздерінің дамуына да арнады деп. Ал сіздің ойыңызша? Жаңа айтып кеткендей, белсенділікті көбі ойын сауық деп түсініп кетеді ғой, бірақ белсенділіктің де өзінің тараптары бар. Мысалға айтқанда ғылыми белсенділік, ғылыми ізденіс жолындағы талпыныс. Мысалға менің өзімнің группаластарымды айтуға болады, олар универ ішінде ешқандай да белсенді емес, бірақ олар ғылыми ізденіс жолында топ жарып жүрген студенттер. Яғни ғылыми белсенділіктері өте жоғары. Университет ішінде емес, олар ғылыми жұмыстармен тыныш айналысқанды жөн көреді. Сол себепті де енді біздің қатарымыздағы бірақ бір бағыттағы белсенді адамдар, олар ән айтып, жаңағыдай хореографтар бар, би билейтін. Ол белсенділер өздерінің болашақтарына қалану жолында деп ойлаймын. Қазір тіпті кейбіреу би тобын ашты, кейбіреу өзінің ән тобын ашты, ән клубын ашты деген сияқты. Сол себепті ғылыми белсенділік қазіргі таңда артып келе жатыр. Бізде тіпті IT-ді оқитын балалардың өзі IT жобаларын қорғап, университетімізде топ жарып жүр, бірақ олар университет ішінде танымал, яғни белсенді емес. Хорошо. Жаңа сіз әңгімеңізде айтып кеттіңіз, шетелге шығып оқып қайттым деп. Сол активистікке бір байланысы бар ма? Жалпы ол органдарл бағдарламасы бойынша ол студенттерге арналған жоба. Бұл жоба арқылы студенттер, яғни бакалавриат немесе магистратура бағыттарында күндізгі бөлімде оқитын студенттер ақш-қа барып жұмыс жасап және қыдыруға мүмкіндік ала алады. Себебі осы бағытта мен білген жоқпын. Мен сол өзім өзге адамдар танып ізденгеннен көрдім. Мысалы кейбіреулер ұялады баруға, не істеуге. Менде шынымды айтайын, біз белсенділік кезде көшедегі адамдармен танысып, танымайтын адаммен сөз айтып үйлестік. Мысалға мен визаны алдық, тіл дұрыс білмейтініміз бар. Мысалға Германияның Франкфурт деген қаласына бізде пересадка болды. Сол кезде біз 3 адам болып бардық, түстік, үшеуміздің де деңгейім жетпейді. Олардың әуежайлары біздікінен қарағанда бірнеше есе үлкен. Бір гейттен бір гейтке жету деген қиын. Сосын мен алдымда болғанда болар дегенде телефон переводчикті аштым да, осылай айттым да, ана кісіге бардым. Please, thank you деп сөйтіп жеттік ана гейтке. Ал біз өйтіп істемегенімізде бәлкім қалып жататын едік. Ұялып тұрып барлығымыз ұялып тұрдық. Бізге енді ұятсыздық емес, бірақ бір қалай айтса болады деген пысықтық берді, белсенділік деген. Өзіңнің ойыңды ашық айтып, ол әрбір жерде айта бермейсің, бірақ өзің үшін керек кезде сол ақшта дәл солай өз-өзіңді алға тартып, көрсету емес, ол тек қана өзіңнің құқығыңды қорғап, өзіңнің қажетті затыңды алып, соның барлығына көмектеседі. Және де барып келгеннен кейін де, мысалға, мен деген жанымда жүрген, көрген студенттерге де айттым, оларға барынша да көмектестім, себебі адамдардың дамығаны жақсы. Себебі ол барып келіп, өзгеге тәжірибемен бөлісіп айтқанда, ол адамдардың да барып ел көріп, жер көріп, кішкене саналы сезімдері ашылып, дамығандары да біз үшін жақсы деп ойлаймын. Ал сіз өзіңіз шетелге барып көргіңіз келе ме? Осы активистік жағынан, оқу жағынан? Әрине, бізде ұсыныстар, белсенділік жағынан ұсыныстар өте көп түсті, себебі оқуға, яғни бізде академиялық ұтқырлық деген бағдарлама бар университетімізде. Менің өзіме осы 2-ші курстан бері түсіп келе жатқан ұсыныс бізді Түркия қаласына, Түркия мемлекетіне оқуға жіберуге осы ұсыныс тастап еді. Бірақ сол бір нәрседен бір нәрсе шығып қала береді. Сол себепте бірақ ойда бар, себебі сол шетел көрген адамдар, мысалға Нұрмұханның өзі бізге айтады, әрі күнге дейін Америкаға барғанның, тіпті Нұрмұханның айтқан әр сөзінен ол Американың вайбы сезіледі, ол нәрсені біз энергия аламыз, барғымыз келіп, бізде де құлшыныс артады. Себебі шетел көрген адамның бәрібір де кругозор дейді ғой, ой өрісі кең болады, ол адам шетел көрген адамның ізденуі бөлек дейді. Мысалға Нұрмұханның өзі үнемі айтып отырады, шетел көрдіңдер, шетелге барыңдар деп. Бірақ бұйырса, бару, ойда. Осымен подкастымызды қорытындылап, соңғы студенттерге өздеріңіздің айтар ақыл кеңестеріңіз болса. Дамыңыздар, жас кездеріңізде отты лаулаңыздар, бастысы. Келіп жатырған әр мүмкіншіліктен қалыс қалмаңыз. Ол сіздің болашағыңызға, бастар, әр жобаңызға септігін тигізеді. Тек қана сәттілік. Сәттілік, рахмет. Сіздерге көп алғыс. Рахмет сіздерге. Осымен подкастымыз аяқталды.
Қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Рахмет.